Мен Айдархан Қанжырқан, Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданының тұрғынымын. Қазақстан Республикасының азаматымын. Қытай Халық Республикасында адам құқықтары тапталып, жазасы қамалып отырған Жанаргүл Жұматай қызын босатуын талап етемін. Және Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтан Сыртқы істер министрлігінен осы іске араластырып, Жанаргүл Жұматай қызының елге оралуына қол ұшын беруін сұраймын. Және Біріккен Ұлттар ұйымы, Еуропарламент, адам құқығы қорғау ұйымдарынан осы іске араласып, Жанаргүл Жұматай қызының құқықтарын қорғауын сұраймын. Қазақстан Республикасының азаматы Зейнелбек Тұрсынхан. Қандасымыз, Қытайда тұратын Жанаргүл Жұматай қызына араша сұраймын. Қытай үкіметі Жанаргүлдің бас бостандығына қол сұғып, оның азаматтық құқығын шектеуін дереу доғарып, құжаттарын тапсырып беріп, өз қалауы бойынша қазақ еліне жіберуін, Жанаргүлді шартсыз түрде босатуын талап етемін. Сіздердің қазақ елі, Қазақстан азаматы Қалиев Мәриям. Мен Жанаргүл Жұматай қызына бостандық талап етемін. Жанаргүлді Қытайдан шығарып, Қазақстанға жіберуін талап етемін. Және елімізде сыртқы істер министрінен әлемдегі адамдық құқық орындарына Жанаргүлге көмектесулерін сұраймын. Мен Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданы Сартерек ауылының тұрғыны Мұхамедиян Нұрахымбекұлымын. Қытайдағы қандасымыз Жанаргүл Жұматай қызының азаматтық құқығы тапталып, қамалып жатқанына қарсылық білдіремін. Және де тез арада босатып, Қазақстан Республикасына, ата мекеніне, ата жұртына қайтаруын талап етемін. Сонымен бірге халықаралық түрлі адамның кісілік құқығын, азаматтық құқығын қорғайтын ұйымдардан Жанаргүл Жұматай қызына араша түсуін өтінемін. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Көктембаев Жұмамұрат. Мен Қытайдағы қандас қарындасымыз Жанаргүл Жұматай қызының босандыққа шығуын талап етемін. Сәлеметсіздер ме? Мен Қазақстан Республикасының азаматшасы, көпбалалы анамын. Мен өзімнің атымнан және балаларымның атынан, жеті баламның атынан мен мынау әділетсіз Қытайда болып атқан мынау жазықсыз сотталып атқан қазақ барлыша қазақтарды және Жанаргүл Жұматай қызын бостандыққа шығуын талап етемін. Мен Жаңабай Тоқтарбекұлы Қазақстан азаматымын. Қытай Халық Республикасы Үрімжі қаласындағы Жанаргүл Жұматай қызына бостандық талап етемін. Қытай Халық Республикасы қолына құжаттарын беріп, Жанаргүл қарындасымызды атамекеніне қайтаруды қатаң талап етемін. Мен Қазақстан азаматы Қажымұрат Манарұлы Қытайда жатқан жазықсыз қамалған Жанаргүл Жұматай қызына бостандық сұраймын. Қазақстанның сыртқы істер министрлігінен халықаралық қорғау ұйымдарынан көмек сұраймын. Мен Мұратбек Сейітбекұлы, Қазақстан азаматымын. Қытай Халық Республикасы Үрімжі қаласындағы Жанаргүл Жұматай қызына Қытай үкіметінен бостандық талап етемін. Және де Бірлескен Ұлттар ұйымы адам құқықтары ұйымынан осы іске ас салып араласып, Жанаргүл Жұматай қызының Қазақстанға келуіне ас салуын талап етемін. Мен Бақытбек Қоңқай, Жанаргүл Жұматай қызына бостандық беруін талап етемін.